Сәлем достар, бүгін сіздермен дәруменге өте бай әрі пайдалы салат дайындаймыз. Бар болғаны 3 ғана ингредиент қажет. Алдын ала дайындап алдым. Қызылшамызды алдын ала пісіріп алдым. Оны суытып, салқын күйінде 4 бұрышты етіп, ұсақтап турап аламыз. Дәл видеодағыдай турау қажет. Немесе үкіштен өткізсеңіздер де болады. Маған туралынған әдемірек көрінеді. Әрі өзіме де туралынған ұнайды. Және алмамызды сыртына ашып алып, оны да 4 бұрышты етіп, ұсақтап турап аламыз. Алмамыздың сыртына ашылмасаңыздар да болады, маңызды емес әрине. Егер көп қосамыз десеңіздер, қоссаңыздар болады. Мен бұл жерде 2 ғана алма қостым. Және де грек жаңғағын осылай турап алу қажет. Ірі күйінде салсаңыздар болмайды әрине. Осылай пышақпен кесіп турап алдым. Бұл жерде көз мөлшерімен жасалынды барлығы да. Енді туралған ингредиенттердің барлығын ыдысымызға салып, үстінен майонез қостым. Бұны енді жақсылап араластырып, дастарханға ұсыну қажет. Әрі дастарханның сәнін ашады, әрі оңай тез жасалатын салат. Және де ең маңыздысы пайдалы әрі дәруменге бай салат. Сіздер де жасап көріңіздер. Егер видео ұнаса, пікір қалдырып, лайк басып, каналыма тіркеле кетіңіздер. Алда жаңа рецепттер болады. Ас болсын, жасап көріңіздер.